Тағы да қайырлы күн оқушылар. Бүгін біз сіздермен көйгіштерге жіктеу деген тақырыптың 4-ші бөлімін өтеміз. Енді бұл жерде мен шамалы кішкене қиындау, кішкене күрделілеу дегендерін алдым. Енді мысалы бірінші есепте x-тің 4 дәрежесі қосу x квадрат қосу 1. Осыны қалай көйгіштерге жіктеу керек? Енді бұл жерде бұлай жазуымыз керек. X-тің 4 дәрежесі қосылған x квадрат қосу 1. Енді бұл жерде бұлайынан жасаймыз. Қысқаша көбейту формуласына келу үшін, әрі қарай жіктелу үшін қосымша енгізуіміз керек. Қосу x квадрат минус x квадрат деп жазамыз. Енді мысалы мынау екеуін қосып жіберуіміз керек. Жалпы есепте мысалы мына қосымшаны енгізгеннен ешқандай нәрсе өзгермейді. X квадраттар қысқарады, бастапқы дүние қайтадан өзі шығады деген сияқты. Енді әрі қарай жалғастырсақ, x-ның 4 дәрежесі қосу, мынау астын сызып көрсеткен екеуін қосамыз, 2x квадрат болады, қосылған 1. Азайтылған ең соңында x квадрат қалады. Жалпы олай алуымның себебі мына жерін қысқаша көбейту формуласына келтіру болатын. Енді бұны мысалы мына формула еске түседі. А квадрат қосу 2av қосу v квадрат дегеніміз. Бұл жерде бізде a қосылған v-ның квадратына тең емес пе? Енді бізде демек x квадрат дегеніміз x-ның 4 дәрежесі. Демек бұл қай санның квадраты? Бұл ненің квадраты деген сұраққа x квадраттың квадраты деп жауап беруіміз керек. Мен a-ның орнына мен x квадратты жаздым. Қосылған v-ның орнында бізде 1 тұр. Демек бізде бұлайынан жазылады. Мына аста сызылып тұрған жер x квадрат қосылған 1-дің квадраты. Азайтылған x квадрат. Енді мына жерде қарайтын болсақ, қайтадан a квадрат минус v квадрат деген қысқаша көбейту формуласының бірінші формуласы. a қосылған v. Демек біз мына жерде a-ның орнында x квадрат қосу 1 тұр. Мынау v-ның орнында тұр деген сөз. Демек жалғастырсақ бізде x квадрат қосу 1 азайту x деп бірінші жақшаға жазамыз. Келесі жақшаға x квадрат қосу 1 қосу x. Міне осылай көбейіштерге жіктеледі. Келесі есеп. Енді бұл есепте кәдімгі топтау әдісімен шығарып кете береміз. Мен тең деп мына жерден бастап кете берейін. Енді байқап қарасаңыздар, мына екеуі және де мына екеуін алуымыз керек. Бұлайша алсақ болмай қалады. Мысалы, мына жерден x квадрат шығарсақ, x қосу y болады. Мына жерден y-ті шығарсақ, y-ті шығарсақ. Жоқ, осылайынан алып кете. Бұлайынан алып көрейік. Міне біріншісі мен екіншісін. x квадрат шығарып жерсек, x қосу y болады. Мына екеуінен минус y квадрат шығарамыз. Сол кезде бізде не шығады екен? X минустан бас шыққандықтан x плюс y болады. Жоқ, әп-әдемі жіктеледі екен. Демек мына формуланы қолданудың қажеті де жоқ екен, мына шетіне алып қойған. Мен бастапқыда осы формуламен шығарам ба деп ойладым, негізі былай қарап тұрсам. Енді топтау әдісі x қосу y қайтадан бір жақшаға жазылады. Келесі жақшаға x квадрат азайтылған y квадрат деп аламыз. Демек, әрі қарай есепті жалғастырамыз. Мысалы, мына формуланы ашып тастасақ та болады әрі қарай. Жазайық x қосу y и ашатын болсақ ол x минус y, x плюс y болады. Демек, бізде қарасаңыздар x қосылған y-тен екеу болып тұр екен. Оны былай аламыз. X қосылған y-тің квадраты және де x минус y. Енді осылай қоятын болсақ, x-тің орнына 3,6-ны қоямыз. Қосылған y-тің орнына минус 2,6-ны қойсақ, мына жердегі плюс, мына жердегі минусымыз минус болып кетеді екен. Азайту 2,6-ның квадраты болып кетеді. Келесі 3,6. Енді мына жерде бізде минус кездесіп тұр. 2,6-ның алдындағы минус екеуі плюсті беріп жүреді. Тең.
азайтатын болсақ 1 шығады, 1-дің квадраты ол бәрібір де 1. Мына екеуін қосатын болсақ бізде қанша? 5, 1, 6,2. Демек 1 шығады, 1-ді 6,2-ге көбейтетін болсақ 6,2 шығады екен. Мына формуланы қолданбай ақ қойсаңыздар болады. Негізі осылай да шығарсақ болады. Бұл ең ыңғайлы жолы осы екен. Так, келесі есепке кеттік. Келесі есепте тең деп жалғастырып кетейін. Енді ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз. Ол жерде былай болады. Екеуінде де x, y-ті шығарып жіберуіміз керек. X, y бар екеуінде де. Демек жақшаның ішінде x квадрат қосылған y квадрат қалады. Тең. Енді мысалы мына қосымша берілген x, y тең 3, x минус y 4 дегенді тұтастай қолданатын болсақ, мына жерде формуланы қолдану керек. Мысалы x минус y тұратын болса, бізде бірінші формуланы қолданғанымыз дұрыс. Мына екеуі бір формула, негізі қосымша формула деп аталып, қысқаша көбейту формуласында. Ал демек x, y-тің орнына біз не істейміз? 3-ті апарып қоя саламыз. Енді мынаны ашып алайық. Сол кезде ол мына түрде тұр. Мына жағдайды мен ашу керек. Демек x азайтылған y-тің квадраты болады екен. Және де қосылған 2xy болады. Осының бәрі тағы да бір жақшада. 3. Енді жақшаның ішінде x минус y-ті апарып қоямыз. Мына жерге. X минус y-тің квадраты. Демек 4-тің квадраты қосылған 2 көбейтілген x, y-іміз 3-ке тең. Осыны қоямыз. Енді есептеу керек. 4-тің квадраты 16. 2-дің квадраты 6. Қосатын болсақ 22 шығады екен. 3 көбейту 22. Онда бізде 66 шығып тұр. Дұрыс. Келесі есепке кеттік. Енді келесі есебімізде бұл есепті алу себебім бұл функция түрінде берілген. Y тең деп алынған. Енді осы жерде есеп теңіз деп тұр. Мысалы, мына жерге қазір ыңғайлы есептеудің жолын айтып кетем. Бұл жерде енді көбейгіштерге жіктеуден бөлек тек жақша сыртына шығаруды қолдансақ, жақсылап тұрып, ары қарай есептеп жіберуге болады. Себебі бірден қояйын десек, 14-тің кубы болып кетеді. Ол 14-ті 3 рет көбейтіп отыру ешкімге де тиімсіз негізі. Енді мына жерде ортақ көбейткіш бар, біз жақшаның сыртына шығарып жібереміз соны. Жақшаның сыртына шығарсақ, x квадрат азайтылған 11x азайту 41 болады. Қосу 9 дейміз. Тең. Енді мына жерде қарасаңыздар, тағы да x-ті шығарып жіберіп аламыз. X. Мына жерден x-ті шығарайық. Демек x минус 11 болып қалады. Азайту 41. Жақшаны жабамыз. Қосу 9. Енді x-ті орнына қойсақ, осы жерде ыңғайлы есептелінеді. X-тің орнына 14 деп тұр. 14. X-тардың орнына 14-ті қойып шығайық. Демек мына жеріміз 14 азайтылған 11 болады. Азайту 41. Қосу 9. Тең дейміз. 14-ті жазайық. Мына жерімізде 3 шығады. Ол алдындағы 14-ке көбейтіледі. 14-ті 3-ке көбейтсек 42. 42-ден азайтамыз 41-ді. Демек мына жерде жақшаның да қажет жоқ екен. Мына жер тұтастай бізде 1 шығып тұр. Сол кезде көбейту 1 қосылған 9. Демек 14-ке 9-ды қосастыр. Бізде қанша шығады? Сол кезде 23 шығады. Бізде көбейгіштерге жіктеу 4-ші сабағымыз тұтастай аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет.